Армысыздар қадірменді асыларына телеарнасының көрермендері. Эфирде Балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта белгілі жазушы, еңбек ері медалінің марапатталған құрмет орденінің иегері Бексұлтан Нұржекел. Ассалаумағалейкум аға. Алейкумассалам. Қош келдіңіз студиямызға. Қалыңыз қалай? Құдайға шүкір. Енді сізді жазушы ретінде біз жақсы білеміз, жақсы көреміз. Сіздер енді мына тарихқа терең үңіліп, біздің батырларымыз жайында кезіндегі мына жаугершілік замандағы болған шайқастар, Орбұлақ шайқасы жайында кітаптар жазып, халқымыздың рухын бір көтердіңіз. Бірақ енді сіздің өзіңіздің тарихыңыз жайында. Сонда балалық шақта қалай болды? Қай жақта өстіңіз? Қай ауылда тұрдыңыз? Қай аймақта тудыңыз? Сол жайында білсек деп көрерменге айтып берсек аға. Туған жеріңіз жайында айтайық. Балалық шақ деген әргімнің де өмірінің бір іргетасы сияқты нәрсе. Кез келген жеткен жетістігін, көрген қиындығын, бастан кешкен бүкіл оқиған сол балалық шақтың үстіне жамалатұғын жаңалықтар. Біздің балалық шақ, бала кез, бал дәурен дейміз ғой. Қырғын соғыс болып атса да балалық шақтың аты балалық шақ екен. Оның өз қызығы болады. Бәрібір оны басқа немен айырбастай алмайсың. Менің балалық шағымда осындай жаман нәрселер болды. Менің балалық шағым қызық болмады деп айта алмайсың. Аузың бармайды. Өйткені баланы әке шеше, атаң әжең қандай қиындық заман болсын аялап өсіреді. Бала дегенге бәрін салады. Елде жоқ, жерде жоқ нәрсені тауып береді. Басқа халықты білмеймін, біздің халық солай. Бүкіл ғұмырын баласының қиналмай, дені сау болып өтуіне бәрін жұмсайды. Мен мысалы әкем мен шешемнің қолында емес, атам мен әжемнің қолында тәрбиеленген баламын. Әкем менің 2 айлығымда әскерге кетті. Соғыс жоқ әлі. Тура майдың 9 күні кетіпті. Ана 9 күні кетеді, 9 күні жеңіс болады өзі қарап отырсаң. Сол кеткеннен ол кезде арбамен шығарып салдық дейді. Атай мәжемнің айтуына арбамен шығарып салып, қойбын деген жер бар, бір ауылдан 15-20 шақырым жер. Соғанға дейін ілесіп бардық дейді. Атпен шығарып сап. Соның аяғы соғыс басталып кетті. Менің балалық шағым өткен жайлау ақ қайқы дейді. Ал осы жерде мен ойыным туып өсті, аяқ қайшы деген жер қыстау болды. Бұл таудың қойнауы. Ана ақ қайқыда қойнау. Баргүрнеу тауының батыс жақ етегі, аяқ қайшы деген, сол қайшы дегеннен төменгі қайшы, ол бір жыллау жер, ол жерде там үй бар. Там үй деген соғып, содан салған үй. Қыста киіз үйде жүреміз жайлау. Содан 5-тен 6-ға кеткенде ғана мен ауылды көрдім. Атам жылқыдан шықты. Енді мен мектепке баруым керек қой. Сонда көрдім, таң қалдым. Ақжазықты көрдім. Ақжазық деген ауылды көріп. Көше қаптаған бала, қаптаған. Маған енді қазіргі көлген ауылдан келдім, Алматы сияқты үлкен шаһар болып көрдім. Сонда бірақ 80 ақ үй тұрады екен, кейін санап көрсем. Маған бір керемет ұшық үйір жоқ, қала сияқты болып көрінді. Ғызға адам. Иә. Бала деген қатар, ойбай, мен ойнауға түктаппай, итпен ойнаймын, малмен ойнаймын, өзім ойыншық жасап, шиден, бірдемеден жасап ойнаймын. Мені жерде деген ұйқы-жиқы адам, соны көрдім. Өлең кейін менің ойындарым қозы. Қозы, мына көкөктен бастап, арамзалар туа бастайды, олар күн суық. Іргеге кеп көгіндік қояды. Бірегім балы ерте туғандар көгіндік қояды. Өнің көгі құлын. Бұлардың бәрі әдемі ғой.
Kolum kandaya demi, kozulak kandaya demi. Men solardın ağzından süyüp, kulağından süyüp ala böştüm. Mirimimdi, sezimimdi solar tərbiyeledi. A kolum degen jarıqtık kandaya. Sol 5 yaşlarım beken sonra endi men anığın bilmeysin koy kay jasım beken. Esimde kay gezer, 4-5 yerim bugün görev. Irgayl degen nede oturamız. Ağzında jılandı degen yer var. Sonda esiktin altında şay içip oturduk. Ertengi şay mekan bilmeyim. Üskünü jazık ak ayqının ana. Bunu ak jazık deydi. Ak ayqı degen jaylaw. Mına jer ak jazık. Ol ak jazık deytin sebebi bizim alqaşqı serikteslik osı ak jazıkta qurulgan. Sönügen sol ak jazık serikteslik barıp ak jazık kalqozu boldu go. Süyüp köşüp bargan jerde ak jazık bolup atılıp ketti. Endi jurt mına ak jazıkta umutup anan ak jazık deyip mınan qayşının beli deytin bolup qaldı. Onun ak jazık deytin sebebi selew öset. Ak selew ya. Ak selew öskende közgö ap bak bolup kar dep oturadı. Ya sondan sondan ak jazık dep atagan go. Sonda bir baysal şırıp bir yürü bir ayğır elgini tepkile tüstelip kep. Katı tepe tüstelip qu. Süyüp atam otur. Oy aynalayın. Ayğırğa qara. Oy aynalayın ana özünün baytalın başqa yerge quvup atır. Özünün baytalına şappaydı qoy. Osun gü deyin kulağımda dur. Ana ayğırdı aynalayın dedi. Çılgın kasiyet sonu değil mi? Yani adamda kasiyet degeni. Biz de canavarımız koy. Bırak biz sanalı canavarımız. Ana canavardın adam gerçiliği değilsin mi? Yok çılgı gerçiliği değilsin mi? Özünün baytalın yürüne kırgız bey başka yürüne kovuyor. Onda kasiyeti vardır dediniz. Men bükül osu körgen, jaksı neyim bar, bärin apam men əjimden görem. Solardın tərbiyesinden görem. Маған бүкіл мейірді төкті. Әлгі еркелеген бала, шолжан бала андай деп. Бұзылса мен бұзылар едім. Ал енді солар қайтып жүреді. Қонаққа шақырама, атам қасында бар. Бірге алып жүреді. Мынау сенің нағашың. Бәлен түгел. Қазір жоқ қос. А? Мынау біздің бәлен деген жиенің үйі. Осыған дие. Осы бұландай мынау. Мынау сенің әкеңмен бірге өскен құрдасыңның үйі. Мынау сенің әкеңнің Anav degen bizi 7-nji atamızdan taraytuğun belenşenin uyu. Barğan jerdin qandaylıq tuusqandı qaraqatın bär beresin. Sonda meni kichkintayımdan köpçilik bastı. Men tuusqandı jatırqanmayım. Tuusqanğa jılı bir ıqlasım payda boldı. Men endi öskende de köpçilik bolğa mindettimin. Men birewdi jatırqap birewdi jek körüge tipti qaqım joq sıyaqtı bolat. Al qazır tek äkeşisin bolat, äkeşisi ishkimen arasbaytın bala, ol özümşil bolat. Мені тәрбие ұсқаным білмесе... Мұна отбасының тәрбиесіне тәрбие жетпейді. Мен осыны түсіндім. Бір, енді жаңағы ақ жазыққа келдім, мектепке кірдім ғой. Екі-үш үй ол кезде там үйлі көмір, там үйлі көмірінің өзі біздің көне түріктердің үйлері солау. Анау неде сонда үймеде салындық ма? Құбылай салған Пекиндегі, Бейжіндегі. Анау Нені қанның сарай тұр ғой. Соның өзін құбылай салдырған ғой. Сонда сол соқпатам сияқты. Мен соған қарадым. Ал соқпатамның бұзылмайтын себебі ол төбесінен су тимесе бітті. Тұра береді. Тұра береді, иә. Тұра береді. Тек төбесінен кішкентай су кетті, бітті, ол езіледі де кетіп қалады. Шатыр жоқ дейді. Не, шатырды сақтау керек. Шатыр мықты болса, ол қанша болса да тұра береді екен. Сондай үйлерде тұрдық. Бұл ауыл деген сенің әке-шешеңнен кейінгі әке-шешең екенін айтқан отырмын. Ауыл тәрбиеледі. Бет албатты бір баланы жекімейтін ешкім. Көзі жоқ, ай деп дөрек сөйлемейтін. Ой, көкө, мынау Ешімхамбеттің баласы екен ғой, Ешім атамның аты Ешімхан. Ешімхамбеттің баласы, ой, мынау оны Нұржекенің інісі екен ғой, әдейі айтады. Көрген кісілер. Ілтипат. Маған емес, әкеме, атама ілтипат. Сол жазушы болуыңызға не себепкер болды? Балалық шағыңызда бір нәрсе болды ма? Бір қиялдандыңыз ба? Арманыңыз болды ма? Өйткені мынау жазушы боламын деген балалар көреді осы жерде сізді. Расында да енді олардың балалық шақтары қазір ондай емес, соғыстан Құдай сақтасын. Бірақ сіздің осы балалық шағыңызды көріп, олар да бір көзіне елестетіп отырған шығар, сондықтан да жас кезіңізде, бала кезіңізде. Осы сұрақты маған жиі қояды. Не себепкер болды деген? Мен әр кезде ойыма келген әр қилы жауап беріп жүрген екенмін. Дәл қазір ойыма түсіп отыр. Мені жазушы қылған кітап қойды. Төртінші класты бітіргеннің өзінде 11-де боласың ба? Мен Әліпбай Құлай деген атқа мініп, сүйрем тарттым. Сонда
Şöldök bettim. Kön tebeğinden tüset. Balağanın kasında maya saltıma cükürt barıp. Tete, su verin işte dedim. Ana gözün ala koyana plakta tur dedi. Bar bozo beni alıp ala veren de. Hey, buna attı şavup buna ıstık gün dedi. O zaman tas da vergen de kapı bana yerden kapı şalvurdu. Sart et gitti. Oralıp gitti. Tartıp bakan demin oradan kötürüp gittim o dedi. Bunların barını osup gitti. Kan. Közümden jas bırt etip şıkıp gitti. Ana bu zirde suyren baylap durgan iki akkem var. Men kesem iki akkem bozdap dur. Körp dur o. İstin kesti yalmıştı. İstik. İstik. Soğuk kesin istik. İstik. Müne osuların barını gördük. Jaman. Bırak. Bär bir balatıkçak. Осыны мен бір өкініш бір үміт деген романымда біразын жаздым ғой. Сонда Сәуірбек Бақбергенов деген аға жазушы оқып шығып айтты. Әй Бексұлтан деді. Сені жазушы қылған өмір екен деді. Сен анандай өмір сүріп, сенің жазушы болмауға қақың жоқ екен менің. Мына сенің романыңды оқығанда түйсің деді. Ал енді өмірді Anandayı katpar katparını sürübürüsün. Onu yazı gerekenin kitap okumağın adam bilmeydi o. Kitap okumağın adam, benim de ömrümde osundaylar şeyler var. Ben ne yazmayayım deyken o keldim eken de del kazır oyla batırım. Ötkene, benim atam kitap okutkan da jaksı görüyordu. O kısıge men algaş okup bergen kitabım Sabit Muhanıp'tın benim mekteplerim deyken köğüldür, mınandayı da o kitap. O kısıge en dana Максим Горкийдин менин университеттериме еликтеп, менин мектептеримде койгон. Кейин аны өмүр мектеби деп алыптырды. Сого мамлекеттик сыйлык алды. Сонун баарын окутатын атам. Оо, ол кыса анау алгаш молданын алдына барганын, сону айтканда, "Тө, мынаун кулама кой" дейтин. Иткен аны өзү билетин нерсе кой. Әлипби, сый дегендерди окканда сүйсүнүп отуратын. Сондай газет журналдардан көп окуп, мына Бердибек Көкбаевдин 16 жасар чемпион деген Pioner jurnalına meken çıktı. O da en gümüş çıktı koydu. Kiyin cikbi cik degen povus kubuz gottu kusura. Kaynakı Jarmagan Betip'tin en çazamat degen Emre Khashoubayev jayında povusu oldu. Kazakistan Pionerine olsun. Bir ay boyu çıktı mı? Sonun bärini okutup oturadı. Osunun bärı menin jazışı bulduğuma eser etti koydu gözüm oylayıp. Beslan aga, mektep kalay boldu. Endi sizlerin kezleriñizde жаңа мынан да қазіргіде үлкен мектеп болған жоқ. Бір класта жаңағы 2-3 класты қосып оқытқан кездер болған шығар. Бәрі болды. Иә. Ол үйімізде жаңағы там үйден салынған жарбиған көлденең көр. Өзі екі көлденең көше, бір ұзын көше болатын біздің балақ кезімде. Соның ең басқа көлденең көшесінің мына төменгі жағында мектеп болды. Бір қабат қана үй. Улап-шулап жатамыз бастауыш мектеп. Сол қасиетті. Бүкіл білімнің басын содан алдық қой. Мен өзім бір сағат бекен, бәлкім екі сағат бойына ма пәмелем Ешмұхамбетов болды. Бір-ақ сағат бекен. Yeah. Ана атам. Yeah. О кезде метркем жоқ. Тура көріп, жетіге толдым деп алып келді. Мұғалімдер, мына Ешмұхамбет атамыздың баласы келді, Ешмұхамбетов Бексұлтан деп жазып қойды ғой. Шақырғанда мынау класс, Birinci klasta mınalar geldi de, birinci klasta aldı. Sonra gün, bütün benim taradık koy. Atam yersip bargan. Ey balam de, şakırıp aldı. Akıl bir kubedi. Muğalımın atı, Memli. Ey balam de, şakırıp aldı da. Mınanın atını dedi. Men, eşim kamet türüm koy. Nürcükeyip de biraz dedi. Özünün balasına tiyan. Son arasında bir saatten geyim ben, Nürcükeyip hop kaldım. Оң кеден еш Мұхаммед боп тұрдым. Тез өзгерген. Иә, тез өзгердім. Ал енді мен ойлаймын. Мына мұғалімдер жайында. Сол мектептегі. Біздің мұғалімдер қазіргі мұғалімдердей интернетті білмейді, компьютерді білмейді, ананы мынаны оқымайды. Былайша айтқанда, олардың сауаты да бір белгілі бір деңгейде ғой. Бірақ нені біледі өздері? 100% үйретті бізге. Миыңнан шық бастайға үйретті. 3.90 оқитын біз. 4.90 қайталау. Қайталау оқу анасы дейді ғой ол кезде. Ана 3.90-да оқығаныңды 4.90-да қайта сұрайды. Миыңа шегелеп тұрып көрсетеді. 4-ші сыныпта кәдімгідей емтихан болады. Мемлекеттік емтихан болады. Тағы қайталайсың. 1-ші класстан бастап, ол кезде сынып дегенді біз білмейміз ғой класс. Сонда былай қалған. Не айтты соның бәрін миымызға
Осы күнге дейін жаттағандарымызды ұмытқанымыз жоқ қой. Анау бала қолын қара, кір қожалақ, қап қара, тырнақ өскен шашы көптен алынбап тау масқара дейді. Сіздер де жаттадыңыз ба стақ? Иә. Біз де кейінгі сіздерден кейін 40 жыл деген оқсақты осы өлең жаттадық қой біз. Кетпейді ғой мен. Сонда қазіргі мұғалімдер мен балаларды өзім салыстырамын. Бүгін сабақ өтті ме? Кітап оқыдың ба? Ойланамыз. Бір сағат оқысаң, екі сағат ойланасың. Ойымды қортасын. Қазіргі баланың ойлануға пікір қалыптасын, уақыты жоқ. Мына сабақтан шығады, ана сабақ мектепке барады, математикасын түсіндіре алмайды, мектептен түсінбейді. Қосымша мұғалім жалдап түсіндіреміз. Ағылшынша оқытады, ағылшыншаны мектеп түсіндіре алмайды. Мұғалім жалдап түсіндіреміз. Ал біз мектепте оқып келгенбіз, ата мен апам айтып, оларды біз оқытатынбыз. Әке шешеміз, атамыз бен әжеміз, біз оқытасымыз оқып келген. Ата, бұлай болады, бұлай деп. А қазір бала әке шешесінен де оқиды, мұғалімнен де оқиды. Білмеймін. Ана баланың өзінің миымен даму керек қой, рухы даму керек. Ол үшін ол ойлана білу керек. Ойынан бір пікір түйе білу керек. Оған уақыт жоқ. Ойлауға уақыт бермейміз. Өзін өзі тәрбиелеуге уақыт бермейміз. Бала бала болып ойнау керек қой. Ойнау деген баланың азығы. Ойнау арқылы өсу керек. Ойынның өзі даяр. Өзі ештеңені ойлап таппайтын ойыншықтар толып жатыр. Біз шиден түйе жасайтынбыз, шиден қой жасайтынбыз, тобылғының түйіндерінен біз сиыр жасайтынбыз, қой. Ондайды жасай алмайды балалар. Зырылдауық жасап ойнайтынбыз, асықтың түр-түрін ойнайтынбыз. Дайындап береміз қазір. Заводтан шығарып. Қазір бәрі даяр. Сондықтан мына ойлауға, пікір түюге тәрбиелемеудің әйтеуір зияны бола ма деп қорқамын. Сіздің кезіңіздегі 7-ші класстың баласы, ол қазіргі кездегі 20 жастың баласындағы балалар болды. Сондай болады, дұрыс айтасың. Өйткені 7 жаста шөп шауып жаңағы жұмысқа араласып кеттіңіздер ғой негізі. Мен өзімнің ағаларымнан білемін, әкелерімізден білемін. Бірақ сондай бір зиянды қасиеттерден бойыңызда алыс алған кездеріңіз болды ма? Осындай болмайын мен дей. Мына ойын адамды жіктейді. Іші тар бала, қызғаншақ бала, асық ойнағанынан, доп ойнағанынан сол кезде мінез көрінеді. А үлкендер, әй, сендерге не жетпейді, бір ауылдың баласыңдар, бір көзсіңдер, біріңді бірің сыйлайтын төрісі деп, үлкен ана аталарға жібермейтін. Үлкен ағаларымызға татуластырып тастайтын бізді. Өйткені ауыл бізді тәрбиелеп өсті. Ал енді біз өскен ауылға қазіргі ауыл ұқсамайды. Біз ауылды сағынамыз, а біз өскен ауыл жоқ. Мүлде ұқсамайды. Адамы да ұқсамайды, тәртібі де ұқсамайды, ақсақалы да ұқсамайды. Біз бұрынғы өзіміздің ауылды аңсаймыз. Ол ауыл жоқ. Енді Бексұлтан аға, мынау алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге мың да бір рахмет. Сізбен бірге сіздің балалық шаққа саяхат жасағанымыз сәтті болды деп мен өзім басым ойлаймын. Өйткені сіздей жазушының өміріндегі балалық шағы сондай болу керек еді. Балалық шағыңыздан бөлек бір кітап жазуға болады екен сізден қарап отырсақ. Не бір қызық-қызық жағдайлар. Біз қазір мынау кітаптарды алып отырсақ, бір балалық шағымыз жайында, балалар жайында кітапты қазір аз жазып. Сіздің мынау өмір баяныңыздың өзін қарап отырсақ, не бір қызықтар расында да сондай болады екен ғой. Тауға барып көруге болады. Жаңағы атқа мініп 5 жасыңызда ауылдың ортасына келе жатқанда адамдар таң қалып жатқанның өзі, мысалы қазір атты көрсе қорқады ғой қазір балалар. Сондай бір керемет ғибрат әңгіме болды. Біз ішінде де малдың өзінен тәрбие алдық қой. Жаңағы айғырдың қылығын көрдіңіз ба? Иә. Қандай ғажап. Оны мысалы соны еске алып отқаныңыз, мына жерде айтып отқаныңыздың өзі үлкен бір тәрбие. Сондықтан да сізге үлкен рахмет айтамыз. Дұрыс, жақсы рахмет сендерден. Жақсы саяхат болды. Енді бір ойлағанда бүкіл балалық шағын еске түсе бермейді. Оның бәрін айтып кету мүмкін емес. Мүмкін емес нәрсе ғой. Бүкіл жазған шығарманың осы балалық шағын анаусында бір бөлшегі, мынаусында бір бөлшегі кетті ғой. Балалық шағында түк көрмеген адам несін жазады? Өмірді молынан көру керек. Сонымен құрметті көрермен қауым, бізде қонақта болған жазушы, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, құрмет орденінің иегері Бексұлтан Нұржекеұлы. Аға үлкен рахмет. Құрметті көрермен қауым, амандықта кездесейік. Сау болыңыздар.